жол тайғақ кешу. Ажалға толы вагондар, барақтар ату жазасын күту. Оның өмірінде бұл оқиға қайталанып отыр. Тек 20 жылда талай дүние өзгерді. Бастысы ол кезде дуалдың аржағында жауап берді. Ал қазір кім? Ол кезде қашып еді. 20 жыл бұрын. Жаңа Астананың ескі орталығы. Сәкен Сейфуллиннің мұражайы. Underwood. Партия қайраткері Мирзаян сыйлаған. Атаулы сағат және еңбек туы ордені. Ату жазасына дейін алған. Патефон, жіңішке таяқ, күнқағар. Өткен өмірінде қолданған қарапайым заттары жалынды революционердің азапты жолындағы үнсіз куәгерлеріне айналған жәдігерлер. Бытует часто выражение Бисмарка. Бисмарктың мына сөзі жиі қолданылады. Төңкерісті данышпандар ойлап табады, табынушылар іске асырады, ал оның жемісін қулар мен жексұрындар көреді. Сәкен Сейфуллин сынды адамдардың қасіреті мынада. Олар еріксіз табынушылардың шоғырынан табылды. Қар жауып тұр, алайда ол оны киімінен қаға алмайды. Үстел бетіндегі пальтосында дұрыстай алмайды. Ол енді еш нәрсені түзете алмайды. Бірінші тарау. Дуалдың арғы беті. Аула ішіне сақадай қаруланған 6 адам кіріп келді. 4 татар, 2 қазақ. Мен наганыма жабыстым, алайда олардың біреуі ту сыртымнан келіп мені қамшымен осып жіберді. Қолымдағы жалғыз қаруымнан айырылдым. Қолымды байлап матап мені далаға алып шықты. 1918 жыл. Ақмоладағы ақгвардияшылар көтерілісі совдеп билігі тақтан түсті. Ол уақытта Сәкен Сейфуллин оқу ағарту наркомында қызмет етті. Алайда тек мектептермен айналысып қана қоймай, мас күнемдік, барымта, қалың малмен күресті. Тіпті еріксіз зорлықпен күйеуге тиген әйелдерге ажырасуға да ерік береді. Тұтқынға алынардан бір ай бұрын оның «Бақыт жолында» пьесасы сахналанды. Болашақ жолы әділет жолы, еш кедергісіз әрі қарсылықсыз, бізбен жолы қосылмағандардың өз еркі. Ұсақ дүние болмайды, кез келген іріткі салушының жолын кеңес билігі қатаң кес-кестейді. Сәкен Сейфуллиннің бұл тұтқыннан құтылу мүмкіндігі болды. Дегенмен ол әділетті дүниелерге көз жеткізген жан еді. Ол «я» десе, бұл жұмассаң, егер «жоқ» десе, еш нәрсе бөгет бола алмайды. Оның екі ойлы дүниесі болмаған, ол еш қайда кетпеді, жасырынбады, нәтижесінде тұтқынға алынды. Ақмола түрмесінде 7 ай, оның 2 айы бұғауда, артынан тұтқындарды концлагерге аттандырды. 70-ке жуық конвоир, бәрі сенімді колчактықтар. Мұжықтардан құрылған сарбаздарға колчак большевиктерді алып жүруге сенімсіздік білдірді. Біздің конвой бүтіндей қазақтар, арасында өзімнің туысым қазақ және келімсек өзбек саудагердің баласы бар. Омбыдан келген 15-ті атаманның түрі адам шошырлық, бұзақы дерсің. Иығындағы екі әріп көзге мен мұндалайды. АА, күміс сырмен екшелеген. Бұл дегеніміз атаман Анненков дегенді білдіреді. Атаман Анненков дивизиясының киіміне келсек, олардың полктық белгісіне тоқталғым келеді. Гусардың бас киімінен адамның басын көруге болады. Халықаралық символикаға жүгінсек, бұл өшпес із деген мағынаны білдіреді. Ал отрядтың ұраны «Құдай бізбен бірге». Оңды-солды шапсақта бізге еш тыйым жоқ. Анненковтың жауынгерлерімен гусарларынан ел шошыды. Қайтпас қайсар әрі қанішер деп атады. 18-ші жылдың қаңтары тұтқындарды шанаға отырғызып аттанды. Ол және осы топқа жататын қол-аяғы кісенделген ұйыздың савдептің өзге де мүшелерін қаңтардың қақаған аязында Петропавловскіге дейін осылай айдап барды. Петропавловска. Вот такой целый колонной.
әскери тұтқындарға арналып, алғашқы дүниежүзілік соғыста жабдықталған концлагерде барақтарды вагондарға алмастырды. Қайтадан қарауылмен айдалды. Оларды ажал вагоны деп атады. Үнсіз заттармен толған темір сандықтар деп жазады Сейфуллин. Екінші тарау. Беймәлім жаққа сапар. Әр тесіктен өлдеп тұр, қырау басқан қабырға айқыш-ұйқыш, қабырға маңында жатқандардың киімдері қатып қалған. Олар денеден өткен суықтан қалтырап оянады. Пешке тамызық жоқ. Кезекте тексеріс жасайтын конвойерларды ұзақ күттік. Арнайы мынадай пеш жанбайтын асығыс толтырылған вагондар. Осы вагондарда Сәкен Сейфуллин мен оның жолдастары 48 күн мен түн Омбы қаласына дейін жол тартты. Жиі аялдады, кейде ату жазасына кесіліп жатты. Әркім сапар соңынан айқындық күтті. Сол жанға медеу болды. Сейфуллиннің романынан алынған. Бекеттерде тұтқындар қайнақ су мен азық түлік, газет алуға немесе туыстарына хат жіберуге мүмкіндік алады. Ол өзінің малақайын әлде бір затқа айырбастайды. Бір әйелге барып, алтын сақинада ұсынады. Алайда ол бас тартады. Есесіне оларға азық түлік береді. Бұл кеңестік пафостық стилімен айтсақ, идеология. Халық та бұған қолдау білдірді. Аяз, аштық, беймәлім жаққа сапар. Петропавл, Семей, Барнаулдан өтті. Соңғы нүкте Омбы. Бүгінде мұнда жас бағбандардың бағы. 1910 жылы бәрі өзгеше еді. Бұл аймақтағы алғашқы Шығыс Сібір көрмесі. Уақытша болса да ерекше ертегі шаһар. Су құбыры, электр жарығы, газондар, көгалдар, гүлзар, жерасты үңгірлері, кіреберістегі ермак ескерткіші. Мына сыбұрқақ бұл аймақты көрме павильоны жайлаған ғасырдың басында салынған. Бұрқақты көрмеге арнайы соқты, артынан ешқайда алып тастамады. Арада 5 жыл өте мұнда әскери тұтқындарға арналған концлагер салынды. 3 жыл өте тағы бір шоғыры келді – саяси тұтқындар. Малғамайтын ағаш дуалдармен қоршалған лагерде мүшілген ағаштан тұрғызылып, ұзыннан ұзақ созылған 10 барақ бар. Жабық қақпаның сырты мен ішінде күзетшілер тұр. Лагер дербес мемлекетке ұқсайды. Тұтқындар бір барақтан екіншісіне еркін жүріп тұруда. Біз келгенде барша лагер қарсы алуға шықты. Тұтқындар барақ үлгісінде арнайы жасақталған көрме павильондарында ұсталды. Мұнда жетерлікте жылы болған десет, саңылаулардан жел соқпады, дегенмен үнемі ату жазасын күтті әрі қорықты. Колчак Мәскеуге жиналып, ұсақтас топырақ үйінділерінен құтылуға асықты деген сөз тарады. Оның үстіне лагерді сүзек ауруы жайлаған. Сәкен Сейфуллинмен бірге қашып шығуы тиіс екі жолдасы сүзекпен ауырады. Амалсыз Сәкенге жалғыз қашуға тұра келеді. Омбы лагерінен қашып шығу мүлде қиын еді. Тіпті мүмкін емес. Бұл жайлы бәрі сөз қылды. Революционерлер де бұрынғы ақтарды. Яғни мұнан қашып шығу сирек кездесетін. Алайда оған дейін әлі тұтқындағы бірнеше ай бар. Барақтар есігін жаппайды. Лагерде қазақ, орыс тіліндегі газеттер бар. Қарты ойнайды, әрі қолдан даярланған дойбының қызығына түседі. Көркем өнерпаздарды табылды, кешке ән шырқайды. Тұтқындардың саны 1500-дай, тұтастай интернационал. Мажарлар, орыстар, қазақтар, немістер, татарлар. Лагерді чехословактар күзетті деп жазады Сейфуллин. Мына ағаш үй бұрынғы лагерь аумағында ежелден қалған жалғыз ғимарат. Айтуларыңша, мұнда күзетшілер тұрақтаған. Дұрыс тамақ жоқ. Кейбір тұтқындар қаңғыбас иттерді жеді. Кейде оларға туыстары келетін. Комендантпен уағдаласып, конвойермен бірге қалаға шығуға болады. Омбы дүңгіршектерінен анау-мынау заттарды сатып алып тұрды.
Қарауылдар көшіп қонуға түсіністікпен қарайды. Қашпауларын сұрайды тек. Бауырым, өзім білесің ғой, қашсаң мен атат дейдін. Кезекті қыдырыстың бірінде жолдасымызға қонаққа бардық деп жазады Сейфуллин. Жас оқушылар демократиялық кеңестің мөрін алдық. Қағаз, қауырсын, ал лагерге келіп мөрді өзгерттік. Педагогикалық кеңес болып шыға келді. Сәкен тәуекел үшін алашордалықтар куәлігінде өзімен бірге алып жүрді. Үшінші тарау. Қашу. Сол күні ерте тұрды. Жүрегі толқып тұр. Қобалжу бар. Таңғы ызғар білінеді. Күн сүреңсіз. Кейіндік, жуындық, шай іштік. Көп ұзамай барлық тұтқындар оянып, барақ маңында илеудегі құмырсқадай әрлі-берлі жүрді. Тұтқындарды аратура көшелерді тазалауға қалаға шығарып тұрды. Міне сондай күндердің бірінде күзетшілер бір сәт мызғығанда Сәкен Сейфуллин үсті күл қоқысқа толы шанаға тығылып қашып шықты. Лагер аумағындағы қар мен қоқысты ережеге сай бірінші дүниежүзілікте қолға түскен австриялықтар шығарды. Олармен алдын ала келісілді. Әскери тұтқындарды түрлі жұмыстарға қолданды. Ал саяси тұтқындармен не жасамады десеңізші. Мен тез бетіммен жер жастанып ақырындап тұрдым. Жолдастарым мені мұз араласқан лайғармен жауып тастады. Үстінен тақтай лақтырды. Оған отырған адам кеттік деді. Шана жүре жөнелді. Менің мойнымды, иығымды, бар денемді енді тіптен ауыртпалық басты. Ол мені жаншып барады, демалу қиындай түсті дегенмен мен шыдадым. Лагердің алып есіктері сықырлай ашылды. Шана еркіндікке шықты. Осылайша ол лагерден ұрланып шығып, Омбы қаласындағы өз достары Мұқан мен Бәтима Айтпеновтерде жасырынады. Қала Сейфуллинге жастайынан таныс. Ол мұнда мұғалімдер семинариясында оқыған. Алайда мұнда қалуға болмайды. Бұл Колчактың ордасы. Әлбетте асқан сақтық шаралары сақталуда. Екі жол бар. Омбыдан пойызбен Петропавлге құпия пәтерге жету, әрғарай Көкшетау, Ақмола арқылы Тақырдала Түркістанға аяқ басу. Екінші бағыт Алтай арқылы Баянауылға аттану. Ол жақта әкесінің туыстары бар. Сон таңдады. Оған жалған құжат жасау керектін. Дүйсенбай Айсиевтің атына құжат даярлап берді. Осы жалған құжат арқылы түртісін ешкім танымаста етіп, өзгертіп, өз жалғыздара Омбы даласы арқылы өз аулы Жаңаарқаға келіп жетті. Бүгінгі Қарағанды облысы. Ол қызыл әскер өз жоғалтқанын таппайынша жасырынып жүрді. Не көргенін кітабында жазды. Бір шетінен тарих, екіншіден саяси сауаттылық кітабы, үшіншіден қызықты оқиғаға толы роман. Бұл оның әріптесі Сәбит Мұқановтың сөзі. Кітап мына суретпен ашылады. Алаш қозғалысының үш көсемі – тар жол, тайғақ кешу, араб қарпымен 1927 жылы Қызылордада жарық көрді. Роман революциялық пафосқа толы. Яғни келіспейтін жақтармен түйіспейтін сәттер бар. Дегенмен бұл дерект емес, көркем әдеби туынды. Алашорда көсемдері жайлы көптеген теріс пікірлер бар. Бұл кітапты шындық қай жақта және кім жеңіске жеткенін білетін өзіне сенімді адам жазған. Біз Сәкен Сейфуллиннің тар жол тайғақ кешуін сөз қылғанда, меніңше мұнда әділет жолындағы тайғақ кешу жайлы сөз болу керекті. Сәкен Сейфуллин осылай айтты. Табиғат маған кедейлердің құқығы үшін күресуге күш берді. Мен болашаққа деген әділетті жол іздедім. Бұл менің өмірімнің мақсаты еді. Сәкен Сейфуллинді 38-ші жылы тұтқындады. Азаптады, қинады, ату жазасына кесті. Бұл ресми өмірбаянынан алынған. Дегенмен ол қашу барысында Калымдағы лагерде өлтірілді дегенде пікір бар. Бірақ мұны ешкім растама. Ол қайда қашып құтылатын еді? Пешенеге жазылғаннан қашып құтыла аласың ба?